Ал мына бүгінгі тренинг өте керемет өтті деп айтуға болады. Мына Арман мырзаның бізге қосқан идеялары өте пайдалы өзімізге. Мына Қазақстанның барша жастарына, қолы бос, жұмыссыз отырған жастарға айтарым, Арман мырзаның тренингін тыңдауға келіп, осында сабағына қатысуға, 5 күндік сабақ деп отыр ғой, 5 күндік сабағына қатысып, үлкен идеяларды туындатуға, жаңағыдай, не дейміз, жаңа бизнесін ары қарай дамытуға үлес қосуына болады. Тағы да айтарым, бұл бизнес жоба бізге Қытаймен қалай сауда жасау керек екенін және сату, алу, цена қалай екенін бәрін үйретті. Арман мырзаға көп рахмет дегім келеді. И баршаға айтарым, осы тренингте келіп қатысыңыздар.